12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Тасада қалмауы тиіс облыста дәстүрлі өнеріміз саған Қазақстан атты 37-ші көркем өнерпаздар байқауы басталды. Онда облыстың аудан қалаларының үздік шығармашылық ұжымдары өнер көрсетті. Дарынды доданың шымылдырығын Федоров пен Қарабалық аудандары түрді. Фестиваль Федоров ауданынан бастау алды. Ауданның мәдениет үйіне кірген сәттен ерекше атмосфера. Өнер сүйер қауымда алып батырлар мен бұйымды бойжеткен арулар қарсы алды. Меймандар үшін арнайы қолөнер көрмесі ұйымдастырылған. Мұнда ауданның ұл-қыздарының қолынан шыққан таза теріден жасалған бұйымдар, ою-өрнек салынған көрпе жастықтар мен қағаздан жасалған қуыршақтар қойылды. Дарынды өнерпаздардан құралған ұжым әдегеннен ақ қазылар алқасын тәнт етті. Алғашқы өнерлерін тарихи қойылыммен бастады. 10 минуттық қойылымды Бибігүл Төлегенова, Шәкен Айманов сынды дарындардың мерейтойына арнады. Осы жылы тын және тынайған жерлерді игеруге 70 жыл. Аталмыш қойылымнан бұл тарихи сәтте тыс қалмады. Когда рядом свои поля, это счастье, простое счастье. Дружба, мир и большая семья. Әу демейдің қазақ жоқ, әр ауыл аймақта есімдері елге беймәлім, өнерлі өрендер аз емес. Бұндай таланттар тасада қалмауы тиіс, фестивальдің де көздегені осы. Облыстық көркем өнерпаздар байқауына қатысып жүргеніме 10 жылға жуықтады. Мен үшін түрлі ұжымдарда, халықтық және эстрадалық топтарда өнер көрсету үлкен мәртебе. Біздің көрермендеріміз өте риза, өте белсенді. Шынымды айтсам, бұл жұмыс оңай емес. Себебі әртістің өмірі сахна сыртында қызу қайнап жатады. Бізде тәжірибеміз қанша жыл болса да, әр жылы толқып уайымдаймыз. Барлық қатысушыларға шығармашылық табыс, сәттілік тілеймін және әрине жарқын, әсем, әсерлі өнер көрсетуін тілеймін. Өнерпаздар байқауына жеке дара шығармашылық қабілеттерін көрсеткендерден бөлек, жанұя болып өнер көрсеткендер де болды. Жоламановтар әулеті осыдан бірнеше жыл бұрын отбасылық ансамбль құрған. Биылғы жылы да дәстүрге сай фестивальге қатысуда. Көптен дайындалдық. Өздеріңіз білетіндеріңіздей, елімізде су апатына байланысты бұл көркем өнерпаздар фестивалі байқауы көктемде өту керек болатын, бірақ сондай бір мәні себепке байланысты күзге ауысты. Біз бүгін өте қуаныштымыз. Біз үшін бүгін сәтті күн, біз үшін бүгін мереке. Жақсы сахнадан сүрінбей барша әріптестерімізбен бүгінгі кешті, бүгінгі концертті жақсы деңгейде өткіздік. Қалған аудандарға, қалаларға сәттілік тілейміз. Фестивальде бірлігі жарасқан өзге ұлт өкілдері деп, қостанайым деп қазақ тілінде ән шырқат. Жанды дауысты айтып, мемлекеттік тілде жетік меңгерген өнерпаздар көптің ықыласына бөленді. Аудан өнерпаздары нағыз ұжымшыл жандар. Олардың өнерінен бұрын сахнада байқалған басты қыры осы. Осы үшін де олар әділ қазылардың берген бағасы да жоғары. Айта кетейік, бұл жолғы шарада әділ қазылар алқасының төрағасы Саят Жүсіпов болды.
Бұдан соң кезек қарабалыққа берілді. Жас өнерпаздармен және жаңа аспаптармен толыққан бұл аудан күміс көме әншілер мен мом бұралған бишілердің өнерін көрермен назарына ұсынды. Енді бұл фестивальдің мақсаты әр ауданның мықты-мықты жаңағы коллективтарының арасындағы өтетін үлкен дода. Бұл додаға біз енді бір жыл бойы дайындалдық, жақсылап өнер көрсеттік деген сеніміздеміз. Ауданымызда биыл жақсы жаңалықтарға толы, жаңа мамандар келді, жаңа аспаптар алынды. Сол аспаптардың арқасында, жас мамандардың арқасында бүгінгі биылғы осы көркем өнерпаздар шығармашылығының фестивалінде жақсы өнер көрсеттік деген сенімдеміз. Енді былтырғы жылмен салыстырып алып қарағанда, биылғы жылы мамандар саны да көп, аспаптар да жаңарғаны бар. Сахнаға шыққан бұл 6 жігіт бір ансамбльге біріккен. Топтың аты Ступени. Өзге ұлт өкілдерінен құралған өнерпаздар қазақ тілінде ән шырқат. Құрылғанына 1,5 жыл ғана болған топ талай байқауда бақ сынаған. Аз уақытта бұл ұжым өз жанкүйерлерін де қалыптастырып үлгерді. Мы представляли группу Ступени. Біздің ұжымымыз әлі жас, құрылғанымызға бар болғаны 1,5 жыл болды. Бірақ осы уақыт ішінде көптеген байқауларға қатысып үлгердік. Мысалы, облыстық вокалдық аспаптық ансамбльдер фестивалінде өнер көрсеттік. 19-ны бізді Челябі облысы да өнер көрсетуге шақырды. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Өйткені біз өзіміздің Қарабалық ауданымызды таныстырамыз. Мұнан бөлек фестиваль көркін ручеек би ұжымы бөдене биімен қыздырды. Ұлттық сарындағы әндер де ауыл кешін ән құшағына бөледі. Мысалы, бұл трио жанды дауыста самға қазақ әнін шырқап, бойға рух берді. Орыс халық аспаптар оркестрі де көрермендер мен әділ қазалқасының ыстық ықыласына бөленді. Қарабалық район. Бүгін Қарабалық ауданы біз үшін өте ауқымды әрі маңызды шара өткізді. Бұл 37-ші аудандық көркем өнерпаздар байқауы. Біз ең керемет, ең ерекше өнерпаздарымызды таныстырдық. Олардың қатарында аудандық мәдениет үйінің би ұжымдары, балалар өнер мектебінің би топтары бар. Сондай-ақ көптеген ансамбльдер мен біздің қарабалықтық әншілеріміздің көптеген әндері де бар. Біз барынша тырыстық, ұзақ дайындалдық, жоғары деңгейде өнер көрсеттік деп ойлаймыз. Қарабалық өнерпаздары да дүйім жұртты мерекелік көңіл күйге бөледі. Түрлі жанрдағы туындыларды қосыла шырқаған көрермен мол рухани азық алғандарын атап өтті. Концерттік бағдарламадан бөлек Қарабалық ауданында да шығармашылық жәрмеңке ұйымдастырылды. Мұнда ауыл балаларының қолынан шыққан, көздің жауын алар түрлі бұйымдар қойылған. Одан бөлек қылқаламды жанына серік еткен жастардың төл туындылары көпшілік назарына ұсынылды. Еңсесі тік елді мекендерде ауыл кешіміне осылайша көңілді.